ертіс өңірінің дүкендері павлодар әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының тұрақтандыру қорымен белсенді жұмыс істеп жатыр сауда желілері өнімді әлеуметтік бағамен сатып алып ең төменгі үстемақы қосады аққулы ауданында әлеуметтік маңызы бар азық түлік өнімдері әр ауылдық округтің дүкендерінде арзан бағада саудаланып жатыр облыс басшылығы күн сайынғы қажетті азық түлік өнімдерінің бағасын тұрақтандыру үшін бірқатар шараны қолға алған мәселен кәсіпкерлер мен ауыл тұрғындарына қолдау таныту үшін павлодар әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының тұрақтандыру қоры сатып алу құнын төмендету мақсатында бірінші қажеттілікті тауарларды ұсына отырып жергілікті кәсіпкерлермен келісімшарт жасасқан за две год у нас было пять партнеров стабилизационного фонда екі мың жиырма бірінші жылы бізде тұрақтандыру қорының бес серіктесі болды биыл келісімшарттарға қол қою жұмыстары жүргізіліп жатыр қазіргі уақытта он бір дүкен бар әр ауылдық округте бірлесе жұмыс жасайтын бір бір серіктес болады және аудан орталығында екі серіктес дүкен болады аққула ауданының облыс орталығынан алыс жатқанына байланысты азық түлік бағасына он бес пайыз үстемақы қосылады бұған қарамастан ауыл тұрғындары тауарларды әлеуметтік бағамен сатып ала алады бұл халықты қажетті өнімдермен ал кәсіпкерлерді тұрақты тұтынушылармен қамтамасыз етеді мы уже как бы три года работаем с спк павлодар біз үш жылдан бері тұрақтандыру қорымен жұмыс істеп келеміз біздің сөрелерде әлеуметтік бағада қант қарақұмық күріш ұн бар адамдар әсіресе ұн қанттың бір қабын сатып алады рис мука мониторингтік топтар азық түлік бағасын жіті бақылауда ұстап отыр Негісіз өсіру фактілері анықталған жағдайда дүкен иесіне алдымен ескерту жасалады бұдан кейін әрекеті облыстық ведомстволардың отырысында қаралады мы на ежедневной основе проводим мониторинг социальных магазинов біз күн сайын тексеріс жүргіземіз бүгінде бағана өсіріп отырған дүкендер тіркелген жоқ продукты питания павлодар әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясының тұрақтандыру қорының серіктесі болу оңай ол үшін ешқандай қосымша рәсімдер қажет емес кәсіпкердің барлық құжаты дұрыс болғаны жеткілікті келісімшарт жасасқаннан кейін тауарларды сатып алуға болады Құдайберген бердімұрат аяулым александр Логин, алексей Мекедов, ертіс ақпарат ауданынан